Assalamu alaikum kadirmende telekörermendir, tikelei eferde maңызды мәселе. Бүгінгі біздің көтеретін тақырыбымыз қоғамдағы ең өзекті тақырыптардың бірі. Бұл арақты қалай тастаймын деп аталады. Иә, кейбір отбасылар осы ішімдікке салынған үйдің отағасының түрлі әрекеттерінен ажырасып жатады. Кейбір балалар әкесінің ішіп жүргенін намыс көреді. Кейбір шаңырақтар дәл осы арақтың ішімдіктің кесірінен шайқалып жатады. Иә. Қандай оқыған, білімді, білікті, нағыз майталма маман болса да, ішкілікке салынса, одан бас тартуы өте қиын болады. Тәуелділік болады. Жалпы сіздің отбасыңызда, шаңырағыңызда, танысыңызда, досыңызда, туысыңызда дәл осындай ішімдікке салынып, одан арыла алмай жүрген болсаңыз, немесе күйеуіңіздің барлық қылықтары жақсы, жұмысы бар, бірақ ішімдікке апталап салынып кететін болса, бүгінгі тікелей эфир сізге арналады. Арнайы орталықтың мамандарын шақырып отырмыз, сондықтан да бүгінгі бағдарламаға тыңғылықты отбасымен көруге шақырамын. Ал енді бүгінгі біздің қонақтарымызды өздеріңізбен таныстырып өтейін. Алматы қаласы психикалық сауықтыру орталығы наркология бөлімінің меңгерушісі Құмарбек Мәкейұлы. Қош келдіңіз, аға. Екінші қонағымыз психолог Мөлдір Әнуарқызы. Қош келдіңіз, Мөлдір ханым. Араққа салынған адамды қайтаруға бола ма? Қайтарылмайтын кезі бар ма, аға? Соған бір шолып жасап алсақ. Енді араққа салынған адамды, мысалы, ол адамның өзінің ниеті болса, оны қайтаруға болады. Біріншіден оның өзінің мотивациясы болу керек. Қоям деген өзінің сондай ниеті болу керек. Екіншіден, жаңағы өзін-өзі серт беріп, мысалы, туысқандарына жалынып, кейбіреулер айтып жатады, осы мен ішіп кеттім, қоя алмай жатырмын, қалай қоюға болады десе, соның бір жолы, мысалы, біздің наркологиялық орталыққа келіп, сол жерде ем беруіне болады. Оның түрлі жолдары бар. Бірінші жолы, жаңағы анонимный емдеу дейміз, емдеу бөлімшесі, ол жерде бағалы, ақылы, ақысын төлеу арқылы сол жерде жатып, емделіп шығуға болады. Екінші жолы, если ол адамның материалдық жағдайы төмен болса, ақшасы жетпей жатса, ол кезде ол өзі арыз жазып, біздің орталыққа келіп, ақысыз емделіп шығуына болады. Бәрекелді, аға, сөзіңізді бөлейін. Бұл тақырып маңызды деп айттым ғой. Сондықтан да көрерменіміз хабарласып жатыр екен, сұрағын тыңдап алайық. Одан кейін толықтырып айтамыз. Кеш жарық, сіз тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Саламатсыздар ма, мен Талдықорған облысы Қаратал ауданынан звондап тұрмын. Менің күйеуім араққа салынып кетеді, сол қалай кетуге қойдыруға болады? Қанша уақыт болды? Оқып жүреді, сол тастап кетті де намазын. Намазын тастап кетті. Қанша уақыт болды ішіп жүргеніне? Үзіліп кетті. Жаңағы сұрақ бойынша, мысалы, жауап беруге болады ол. Ол енді Талдықорған облысында тұрса, жаңағы Қаратал деп айтты ма, қай жерде тұратыны. Қай жерде екен маңызды емес енді? Маңызды емес болса да, ол енді біріншіден мамандарға барып жолығу керек. Нарколог мамандарға атан. Ол жер Талдықорған облысында облыстық наркологиялық орталық бар. Ол жерде біз сияқты мамандар жұмыс істейді. Ең бірінші соларға барып кеңес алу керек, ары қарай сол оның жолдарын олар айтып, арай түсіндіріп береді. Енді қараңыз, бізде енді... Емде жолдарын. Иә, мынандай жолдар бар, енді психолог ханымнан сұрағым келіп отыр. Ол бармайды ол наркологқа? Ол өз бармайды, көбінесе бармайды. Ал әйелі оны алып бара алмайды. Алып бара алмайды. Өйткені ол ер азамат. Сен мен қайда апармақсың, сонда мен жынды деп ойлайсың. Ол болады, енді қалай апарудың жолы бар, не істеу керек? Негізінде апару жолдары әртүрлі болады. Егер психологияның негізі түрімен бағытымен айтатын болсақ, ол жо адамның өзімен ретімен келісіп, сөйлесіп, тілін табысып көруге, осылай да осылай деп, енді отбасылы жағдайда әртүрлі болады ғой. Бұл жағдайлардың көбісі, мысалы, мына кісі өзі айтып отыр, күйеуім намаз оқып жүріп, намазды тастап, қазір ішімдікке салынып кетті деді, дұрыс па? Ол осы уақытқа шейін әп-әйбет өмір сүріп келген адам. Значит, себебі бар. Не себебі? Может, ол отбасылық жағдайда болуы мүмкін, жұмыс жағдайында болуы мүмкін. Біз бәріміз социумда өмір сүреміз. Қоғам болғаннан кейін қоғамда әртүрлі жағдай болады. Сол ол бәрімізде стресс болады. Мысалы, бәріміз білеміз, дофамин деген бар, дұрыс па? Тура солай, дофамин сияқты каротин деген бар. Ол бізде стресске, уайымға, жағымсыз жағдайға беретін
қалай айтсам болады? Со жанағы өзінің дене бітімінде адам миына немесіне келетін андай стресске жауап беретін өзі немелер ғой. И сол уақыттарда біз любой адам, әр адам өзінің жақынынан көмек іздейді. Иә. Тіл табысу үшін, бірақ әйел азаматтар көрініз ғой, біз более эмоционалдық тұрда болғаннан кейін біз ашық айта аламыз, сөйлей аламыз, құрбымызға айта аламыз. Әйел азаматтар ондайды айта алмайды. Иә. Сол себепті енді жұбай болғаннан кейін жұбай кішкене соны тыңдап, сөйлесіп көрсе болады. А егер прям ондайға келмей да, анық сөзге тілге келмей, туыстарын тыңдамай жатса, онда бізде заң бойынша жұбайы жаңағы наркологический центр болсын, либо әрбір қазіргі өзін тіркеліп отқан поликлиникасында психолог мамандары болады, и нарколог мамандары міндетті түрде отырады. Соларға обращение тастаса болады, солар арқылы направление алып апарса болады. Енді прям бармайын, вообще в общем десе, уже бізде ішкі істер министрлігі бар, участковый бар, участковый арқылы заявление жазады да, ол кісілер, например, жаңағы ішіп салынып буянын етіп отқан кезде бізге уже наркологический центрге алып келеді, а дальше уже ем шарасын алып атады. Мәжбүрлі емдеу жолы болады. Ол уже, иә, мәжбүрлі емдеу жолы. Бірақ енді оған жеткізудің бір аса бір... Ол, мен айта кетейін, осы жерде мысалы, және айтып жатыр, жолдар, үшінші жолы, және мәжбүрлі емдеу. Ол мәжбүрлі емдеу деген адам өзі барғысы келмейді, және маскүнемдікке оралған адам, ол ешқашан өзі қойып, мен бара қояйын деп айтпайды, оны барып, екі-үш адам барып, мысалы, түсіндіріп, жаңағы айтып жатырмыз, если түсінбей бара жатса, ар жақ жолы, жаңағы учаскелік полицияларға арыз түсіріп, олар өздері мәжбүрлеп, өздері әкеп, біздің есепке қояды, сол олан ары қарай біз жатқызып арға емдейміз, емдеп шығарғаннан кейін, ары қарай туысқандарынан арыз түссе, біз ары қарай мәжбүрлеп емдеу бөлімшелеріне жарты жылдан бастап, екі жылға дейін қазіргі сол мөлшер, емделетін мөлшер, сондай уақытқа жатқызуға болады. Осындай пайдалары, сондай шаралар жүргізуге болады. Жақсы. Бірақ ол уже соттың шешімімен болады. Иә, сот. Ол кезде іс күрделеніп кетеді екен, кәдімгідей мемлекет араласатындай дәрежеге жетеді екен. Ішкі істер органдары, туысқандары деген сияқты бәрі қатысып. Енді бұл оған жеткізбей бір әрекетін жасауға болатын шығар енді. Оған жеткізбей жаңа айттық. Семейный психологқа барса болады. Бізде көбінесе жаңағы айтып отырмын ғой, ортадағы, отбасылық ортада, қоғамдық ортадағы біздің адаптацияға келмейтін жағдайларда стресс көбейген кезде біз көбісі қай жерден жеңіл стресс снимать етуге болады мысалы. Сонымен сөйтіп ішімдікке салынып кетеді. Уайым, қайғы ғой оның бәрі. Мүмкін бұл жағдайда жаңа сіз айтып отырсыз, түрлі стресс ішімдікке мүлдем ішпейтін еді, өйткені намаз оқыды, мүлдем аузын алған жоқ ішімдікті. Енді бір себеп бар деген сөз ғой оған. Мүмкін ортасы әсер етіп жатқан шығар, мүмкін бір айта алмай жүрген ызадан, күйіктен жаңағы ішіп жүрген шығар. Яғни ол кісілер бірінші оның себебін анықтау керек қой. Егер ол себебін анықталмайтын болса, ол қою екіталай, иә? Сол себебін анықтау үшін біздің мына психолог деген мамандарға барып, өзінің ішіндегі күйінішін бәрін айтып түсіндіру керек. Адам неге іше бастайды? Соның ол бір... Яғни ол адамның ішінде бір әлсіздік бар сияқты негізі. Соны басам деп ол, сол ары қарай, мысалы, және арақтың күшімен басам деп, ол ары ішіп, соған салынып кетеді, сол ары қарай өзі жалғасып, тәуелділік пайда болады. Одан шыға алмайды ол, өз еркімен. Жақсы, енді психолог ретінде осындай расында көпшілік адамның ойында енді күйіктен ішпегенде не істейсің енді? Басқа амал жоқ қой. Бір жеңілдік қоламын, осыны ішетін болса мен барлығын ұмытам, бір сәтке болса да ұмытам деп айтады. Мен қанша адамдарды білеміз, дәл сондай пікірде. Яғни оның күйігінің себебін қалай анықтауға болады? Жеке беседе арқылы. Мысалы бізде өзіміздің наркологический центрде алайық, иә? Түскен адамның әрқайсына психолог жеке беседаны жүргізеді, жеке жаңағы адамның тұлғасы бойынша зерттеу жүргізеді, психологический лабораториямыз бар. Оның өзі тесттерді өткіземіз, қалай өзінің ой қабілеті, өзінің тұла біте функционалдар қалай қабілеттер істейді. Соның бәрі жасалынады. Адамды әрбір психолог енді бейімдейді, әңгімеге келеді, оны тыңдайды, ол сразу келе салысымен бетіңе қарап, саған не болды десе, біреуі ешкім саған жауап бермейді ондайды. Адам сөйтіп-сөйтіп ақырын-ақырын уже бейімдейді. Сөйтіп уже бейімделіп ашылған кезде,
уже топ групповой занятияларга киргизди. Мисалы бизде онда көп музыка терапиясы бар, сказка терапиясы бар, гештальт бар, оны аша беретін болса өте көп те. Солары аркылы терапия жасап, ем шаралар болуп атат. Жанагы сиз өзүңүз айтып отурсуз да, катты мындай тикелей сондай шараларга жеткизбөө үчүн бизде частный психологтор өтө көп. Частный психологка просто эгер сондай болмаса, хотя бы частный психологка барышы, мен бармасам да өзүм барышы деп сураса болот айелинин жубайынышы. Көбүсү сүйтүп частный психологтордон да мамандарга барып, отбасылык жагдайларын сүйтүп чечип атат. Яғни ол адамға расында сырласатын, жан дүниесін ақтаратын адамның жоқтығы болып тұр, иә? Ол қараңыз, жұбайыны жоқ емес, бар мысалы, да, жұбайы бар, бала-шағасы бар, ата-анасы бар, да, бірақ бізде қалай? Мен оның көзінше әлсіз болып көрініп қалам ба деп ойлаймыз. Содан уайымдаймыз, ол ертең мен оған соны айтып тастасам, ертең ол мен туралы не ойлайды, ол мені әлсіз деп ойлап қалады ғой деп, біз өзіміздің ана авторитарлық түрімізді түсіргіміз келмейді, деңгейді түсіргіміз келмейді. Сол себепті көбісі бұндай жағдайда онда отбасылығы болмаса да түсінетін басқа жолдасына және дұрыс бас сілтей алатын жаңа психологтарға жүгінетін болса отбасындағы абыройын сақтап қалады да ар жағынан ол басқа өзінің ерік жігерін күшейтуге мүмкіндігі болады иә әрине себебі қараңыз әрбір психологқа келген адам консультацияға келген адам психолог например заң бойынша егер бізге келіп отқан адам ішімдегі мысалы ол айтып отқан нәрсені біз деген барып екінші адамға үшінші адамға төртінші адамға айта алмаймыз иә ол бізге это некомпетентно уже біз оны істей алмаймыз соны істемегеннен кейін біз өзіміз бағытқа қарап оны тыңдай аламыз қараңыз психолог деген ол мынандай маман да мына жерде қазір мәселе дейік иә осы мәселе осы кісіге күрделі көрінеді ол шешім таппайды жол көрмейді былай тұрады да ана тесіктерін көрмейді грубо говоря да шешімін а психолог ол шеттен ғой өйткені ол өзі оны көріп отқан жоқ ол оның проблемасы ол шетінен любой адам иә арғы тараптан қарап тұр алысырақ қарап тұр ол көріп тұр қай жерде қалай жақындатып и қай жерден алыстатып қайтып бұл жолды табуға болатын и біз оған мысалы психолог көп сөйледі да психологқа барды ой бұл өйтпей қойды деп біз оған істе осылай деп нағыл айта алмаймыз біз просто жаңағы адамға бағытты көрсетеміз бағытты сілтеп қана отырамыз иә осындай мәселе бар осы бағытты тыңдай ма ол бағытпен жүре ма жүрмей ма ол жаңа тұлғаның өзіне байланысты и еще жаңағы адамның тұлғасына шынымен емделем деген ынтасы бар ма ниеті бар ма егер адамның өзінің шын ниеті бар болса емделіп шығады қаншама жыл ішіп жүрген адамдар бар емделіп кеткен бізге мысалы келеді олар келеді олар уже өздері ішіп ішімдіктен шыққаннан кейін частный осындай немелерге орталықтарға кіріп алады сонымен біздің частный например келіп біздікілермен поддерживать етіп адамдармен сөйлесіп өздерінің примерларын көрсетіп бәрекелді снимать етеді жақсы аға енді осы орталыққа келіп отырмыз ғой арнайы екеуіңіз де осы орталықта жұмыс істеп жатқан сауықтырумен айналысып жатқан талай адамға көмегің тиіп талай отбасының батасын алып жатқан азаматсыздар ғой енді орталықта емдеу шаралары қалай жүреді немен емдейсіздер емдеу шаралары әртүрлі этаптан тұрады бірінші этап мысалы осы сөздің басында айта кетейін сіздерге келу үшін ақылы да емделуге болады ақысыз да емделуге болады иә ақысыз да емделуге болады бірақ сіздерге келіп тіркелу үшін арнайы сол мекемеге бару керек тіркелу үшін біздің арнайы мекемеге келіп арызын жазып өздері арыз жазып қанша күнде қаралады сол күні-ақ қаралады шешіледі и екінші бір мәселе оның пропискасы алматыда алматыда болу керек иә сонда бізде енді алматинский облыстарды қабылдамайсыздар облыстарды оларды облыстағы жібересіздер ол облыста алматы облысында екі диспансер бар біреуі талғарда біреуі талдықорғанда барлығында система бір шығар система бір да система бір болды түсінікті емделемін десе болды арыз жазады содан кейін арға емдеуге кірісе жақсы неден бастайсыздар қалай емдейсіздер енді емдеу жолдары әртүрлі этаптан тұрады үш этап дейміз мысалы бірінші этап бізде өзі емделемін деп келген адамды ең бірінші бөлімшеге жатқызып бізде острое отделение дейді ол енді шұғыл бөлімше ғой енді иә адам организмі улана бастағаннан кейін араққа салынып кеткен адамның организмі улана бастайды улана бастағанда соның бәрін біз жатқызып организмді тазалау ол енді бірінші детоксикация деп аталады ол организмді полностью тазалап
onun organizmini kalpına keltirip ol jete bir 5-7 gün uakt alat sonun içinde sodan odan ar-karay ana simptomatikalık emdeu deyt ol misal onun kay jere aurat misal bawur aurat mı может bawur aurat büyrek aurat jürek aurat degen sat kebirewinin kan kısımı köterdi sonun bärin esepdip sonun bärin emdep öz kalpına keltirip 10-15 gün içinde adamdı sawuktırıp çıkarat ol birinci etap endi ikinci etap misal İkinci etap деген ол же не поддерживающая терапия дейді, ол поддерживающая терапияны мысалы амбулаторлық наркологтардан да алуға болады. Барып келіп тұрып, соларға келіп бір ай, бір жарым ай, екі ай алу керек. Ол кезде уже араққа қарсы берілетін дәрілерді іше бастайды. Жаңағы құстыратын дәрі, есін арақтың есін көрсе содан қашатын сондай дәрілер бар, сол дәрілерді бәрін беріп, сол курсты 1-1.5 айда өту керек. Дәл осыған байланысты сұрақ келіп тұрған, аға тыңдап болсақ, қазір үзіліп кетеді, сұраққа қойылмай қалуы мүмкін, жалғастырамыз. Дәл осы сіз айтып отырған мәселеге байланысты сұрақ екен. Алло. Алло, тыңдап отырмыз, ия. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен ана балам бар еді, қазір 81-ші жылға 40-та келді, 40-тан 1-2 ай атты. Сол мына бір 7-8 жылдай болды жаным. 4 баласы мен әйелі кетіп қалды. Содан балам ішкілікке салынды. Соны ұлғида бар жатқызамын, не қыламын, одан жақсы болды, мама болды дейді тағы. Келет қайттан бір 10 күннен кейін қайттан кетеді де тағы ішкіледі. Содан апармаған жерім жоқ, Алматыда да жатқыздым. Оны кейін осы жерде Шымкенттегі наркологияларға жатқыздым. Одан жаңағы болмағаннан кейін жақсы болып жүріп, қайтадан ішіп кетеді тағы, сондай болады да. Соны мен енді білмеймін, анандай алқаш сияқты болып кетті ма, бұлар өзі дінді бітірген бала, бар магистр бітірген бала, қызмет істеп жүрген бала, міне осындай жағдай болып жатыр балам. 4 баласы бар, ең алды 11-ші класта оқып жатыр. Мен жалғыз балам. Мен қазір содан стресс алып өзім де күйеуіме стресс салдырып қойдым. Содан енді ана милициямен де апарып жаңағы сотпен де жатқыздым. Бірінші 6 айға жатқызамыз деді. 6 айға жатқыздым, одан жақсылық келді. Бір 11-18 күн үйде ұстадым, жақсы болып жатты. Сөйтті да болды, мана бәрін қойдым деп тағы ішіп кетті. Содан әлі сол міне 3-4 күн жақсы болады, қайтадан ішіп кетеді. Не істеймін жаным, осы маған қиын болды. Соны сіздерге апарамын ба, қай жаққа апарамын, мен не істеймін? Бұған бәрін білетін жақсы бала етіп дұрысталса, бәрін біледі. Мама деп жылайды, мама мен қоямын, болды болды дейді. Мен сеніп қаламын да жіберемін. Жақсы. Жұмыс істеп келем, болды, мен жұмысыма жетем десе кетеді, қайтадан ішіп келеді. Ол сұрақ қойып жіберсеңіз, ажырамасаңыз. Ажырамай тұра тұрыңызшы. Ол кісінің тұрақты жұмысы бар ма? Соған жауап беріңізші, пожалуйста. Ажырап кетті, ажырап кетті. Меніңше тұрақты жұмысы жоқ сияқты, өйткені тұрақты сол ана кісінің айтуы бойынша, ол баланың тұрақты жұмысы жоқ. Шыға салған кезде, шыққаннан кейін мысалы жаңа айттым ғой, екінші этап деген, үшінші этап деген бар. Үшінші этап ол жаңағы маған операторлар айтып жатыр, қазір жаңа сұрақты толықтырып жіберейік. Кішкене жақсы болған кезде жұмыс істейді де, сөйтіп жүріп ішіп кетеді, жұмыстан шығып кетеді. Жұмыс деген ол енді бұл қала жаңағы бірінші екінші этапты өтіп арға үшінші этап деген бар, сол үшінші этапты өту керек. Ол реабилитациялық центр орталықтар бар, біздің өзіміздің мысалы наркологиялық орталықтың реабилитациялық бөлімшесі бар. Сол жерде мысалы бір ай, бір жарым, екі айға дейін ұстайды. Ол жерде жаңағы тікелей психолог мамандар, біздің психолог мамандар болса, психотерапевт деген маман тоже олар көмек көрсетеді. Сол көмекті бәрін өтіп шықса, сатыспен өтіп шықса, ол бала өзі қоямын десе қойып кетеді. Ол значит, ол бұл жерде бір не болып тұр, кемшілік болып тұр. Бұл жерде или жаңағы емделіп шығады да, мысалы емделіп шығып жақсы болып жүреді де, басқа өзінің істейтін жұмысы да жоқ болады, не болмаса оған ешкімге керексіз болып қалады да қайтадан жаңа араққа салынып ары қарай соны жалғастырып іше береді. Оған енді біздің көмегіміз болып тұр. Енді ол шыққаннан кейін уже олардың қоршаған ортасына да байланысты, сол жаңағы жүрген қоршаған ортасына байланысты, кіммен араласады, кіммен бірге жүреді, содың жаңағы жұмыс мәселесі. Негізінде жаңағы біздің наркологиялық сауықтырылып жатқандардың көбінше жұмыс қала бермейді олар. Барып справка алып келіп бүйтіп сөйтіп сен алкоголисің деп кейбіреулер алмай қоятындар болады. Онда
Сол үшін оны арғарай өзі бейімдеу керек. Соған бейімдеп апарып, оның өзі жанда жолдастары, соның кейін отбасы тоже соны көмек көрсету керек. Бір жерде бір кемшілік бар, сол үшін ол қайта-қайта шығады. Енді жаңа апайымыз айтып қалды, иә? 4 жыл болды, 4 баласымен кенже кетіп қалды, сосын ішіп кетті деді. Яғни бір негізгі проблема түсінікті сияқты, иә? Түсінікті проблема, иә. Бастапқы мәселесі басталды. Енді қараңыз, Алтайға жатқыздың деді ол кісі, дұрыс па? Алтай ол учреждениенің ішінде ішкен жоқ қой, дұрыс қой? Иә. Өмір сүріп жүрді, апайбат емін алып жүрді, уайым ғой. Алтай мысалы сол жақта сол ортада өз сияқты кісілермен сөйлесіп, тілін табысып, әңгімелесіп, ол жай өздері ғана жатпайды, психолог мамандары да болады, жаңа тренингтерін жүргізеді, видите? Бір-бірін сырласып сөйлесе алады да. Енді мына жақта қоғамнан шығады. Оны айтты 15 күн деп енді үйде ұстаймын дейді. Ол үйде ұстағаннан әрбір адам болғаннан кейін адамға қозғалыс керек. Иә. Адам ішіп пісады, ол бір орында отыра алмайды. Жаңағыдай жұмыс деп болса, жұмыс дегенде, иә, ода бізде немене кішкене мәселе бар, ол өтірік емес, бірақ бізде осы мәселе бойынша наркологический центрда жұмыс табу центрі бар ғой, сол бойынша всегда список сұрайды да, список бойынша кім жұмыс істеймін дейді, смело барып сол жерге обращение тастаса жұмыс тауып береді. Жұмыспен қамту орталығы иә, жұмыс қамту орталығына апарса, өйткені бізде договорыңыз бар екі ортада, и ол міндетті түрде жұмыс тауып береді. Просто енді бұдан кейінгі кезде жаңағы адамдар біреу мен ондай жұмыс істемеймін деп шығады, біреу мен ондай не істегім келмейді деп, енді содан қашады. Абылай 15 күн жүрді, ремиссиясы бар, жоғы емес, это ол жүрді. Значит, қайта күйзеліске түседі, күйзелістің арқасында ол қайта айта алмайды, сонымен қайта соған барады. Яғни бірінші кезекте ол жігіттің араласатын ортасын дұрыстау керек сияқты. Одан кейін жаңағы келіншегінен айырылғаннан кейін балаларды ойлайды, уайым бар, есіне түскен кезде бір шығар жолды іздейді де, сол деп ойлайды. Жаңағы ішу керек, ұмыту керек деп ойлайды. Яғни ол жігітке бірінші кезекте отбасы мәселесін бір реттеу керек сияқты. Одан кейін араласатын ортасын көмектесу керек ағайындары, туыстары меніңше. Иә. Себебі сен маған досыңдай, кім екеніңді мен саған айтамын деген бар емес па біздің қазақта? Иә, досың қалай болса, сен сондайсың деп айтады. Үшінші мәселе жаңағы жұмыс жағы. Вот бір нәрсе өзінің сүйіп істеген жұмысы болса, әлі сонда жұмыспен айналысу керек ол. Жұмыс айналыспаған адам не ойлайды ол? Басына неше түрлі ойлар кіре бастайды, уайымдай бастайды, соны сол қайғыны басам дейді, қайтадан бір ішіп кетсе, ары қарай сол жалғаса береді содан ары. Жақсы. Бір телефон қоңырауы келген екен, бірақ үзіліп кетіпті, операторлар маған қойсаңыз деп жатыр. Орталыққа жатып емделіп шыққаннан кейін дейді, жаңа жұмысқа баратын кезде наркологиялық орталықтан анықтама сұратады, сол жерде, осы жерде диспансерде болған деген тіркеуде бар деген шығып тұрады дейді. Ол енді жұмысқа тұруға кедергі келтіре ма? Жұмысқа тұруға әрине кедергі келтіреді. Қазір барлық жерде мысалы жаңағы анықтама және справка деп соны сұрап жатады. Негізінде мысалы емделіп шыққан адамға мысалы жаңағы учаскелік наркологтар енді справка бере алады, мысалы осында жұмыс істей алады деп, осында жатып шықты, ремиссиясы осындай 6 ай болды, не болмаса 1 ай болды деп. Қазіргі кезде мысалы бұрынғы уақытта біз мысалы маскүнемдік пен алкоголизм дейміз, мысалы маскүнемдікке шалдыққан адамдар мысалы осы жылға дейін бәрі бұрындары 3 жыл есепте тұратын. Қазір барлығын нетіп бір ортаға келтіріп, қазір бір жыл ұстайды, қазір бір жылдың ішінде мысалы адам келіп мысалы жаңағы нарколог дәрігеріне барып уақытында емдерін алып жаңағы сол өзін өзі қолдайтын жаңағы ай сайын келіп қаралып тұрса, өзінің емдерін алып жүрсе, ол бір жылдың ішінде ол жаңағы есептен шығарылып сайды ол бір жылдың арасында. Бұрынғыдай жоқ, бұрынғы мысалы маскүнемдікпен тұратын есепте олар 3 жыл тұрған, ал нашақорлықпен тұратындар бұрындары 5 жыл тұратын. Қазір бәрін бірыңғай қысқартып, адамдарға кішкентай ыңғайлы болсын деп. Яғни есептен алып тастау үшін тұрақты келіп тұру керек. Келіп тұру керек. Екі ай келіп, жақсы келіп, арасында жаңағындай ішкілігі ішпей жүріп, таза келіп жүрсе, оған олар справка бере алады, және анықтама бере алады, осында жұмыс істеуіне болады деп. Сол арқылы барып орналасуына болады ол жұмысқа. Ол жағын шешуге болады. Мынадай жолы бар ма? Біз барып емделеміз, бірақ жаңағындай анықтама алатын кезде шықпаса, анықтаманы жаңағы Еговтан алғатын кезде анықтамада бұл диспансерде болған демейтіндей емделудің жолы бар ма?
Ондай емдеру жаңа анонимдік емдеру ғана тек қана ол жер. Ақалға бұла емдергендердің бәрі есепке кіреді ол. Мысалы, ол мысалы жаңа өзі кеп, өзі ерген. Жаңа сіз, иә, жақсы түсінікті болды. Енді жаңа сіз айттыңыз ғой. Бір жылға дейін келіп отыратын болса, жұмыс істеуге болады. Бұл кісі сауықты деген жазылады деді. Сол анықтаманы бірден Еговтан алуға бола ма? Еговтан алуға бола ма? Тек қана жаңа өзінің нарколог дәрігеріне барып өзінің районный жаңа нарколог деп біз әрбір район бойынша бізде қазір наркологтардың бәрі қазір біздің орталықта отырмайды, бәрі поликлиникаларға бөлініп қойған. Мысалы, Жетісуский нарколог районда бөлек отырады, Алатауский дегендер. Әрбір районның өзінің наркологтары бар, дәрігерлер. Енді араққа тәуелділік ол психологиялық бір ауытқулық па, әлде ол организмге енген жаңағы ішімдіктің ол адамды тартып тұратын бір гормональды әсерінің болғандығы себепті ма? Қайсысы көбірек әсер етеді адамға? Ішкілікке салынып кетін. Бүгін іштей ертең тағы да жаңағы бас жазу дейді де ертесі күнде ішіп кетуіне. Психология тұрғыда. Психология. Мысалы, қазір қараңызшы, адамдар ішкеннен, да, бір күннен сразу алқаш болып кетпейді. Ішімдікке қатты салынып кетпейді. Мысалы, қазір көбісінің ата-анасы жылап отырады, айтады, осындай деп, мен балам депші. Ол же кеше ішіп, қазір салынып кеткен жоқ қой. О, осыдан 10 жыл бұрыннан бастап та ішті, 15 жыл бұрын бастап ішті. Бірақ именно 10 жылдан кейін, 15 жылдан кейін ішімдікке салынып отыр. Не себепті? Өйткені ол өзгереді, өмір өзгереді, өзінің үйіндегі жағдай өзгереді, туыстары өзгереді. Сол ортаға байланысты көбінесе психикалық біз адаптация дейміз мысалы, да? Адаптациясына байланысты қаншалықты ол адаптированный болады. Егер адаптация слабый болатын болса, то онда егер адам еще шетінен жаңағы жақындардан қамқоршылық көмегін көрмесе, мен жалғызбын дегенмен ашу ызасымен ішеді. Мысалы, бізге түсіп жататын адамдар болды, қараңызшы. Жаңағыдай ең бірінші бізге звондаған кісі бар ғой. Соның сұрағы бойынша күйеуім мысалы бәріне қарсы, барғым келмейді дейді де, бірақ жаңағы мәжбүрлі түрде енді амал жоқтан салып тастайды бізге, да? Либо көбіміз білеміз, кодировать етеді. Бірақ сол кодировкадан бәрі айтады, ой, екі күннен кейін ол шығып кетті, үш күннен кейін, либо кодировка істемейді дейді де, бірде бір жақсы маман адамды өлтіруге кодировка өмір жасамайды. Ондай жоқ, ол заң, ол сотталып кетесің, ондай заң жоқ. Кодировка деген оның өзі де бір психикалық тұрғыда жасалынған нәрсе де. Мысалы, адам өзінің өмірін сүйем, өлгім келмейді десе, ол оған айтты, мысалы, саған кодировка жасады, сен ішсең не өліп кетуі мүмкін деп, ол өзінің өмірінен данағы қымбат қып, ол ішпейді. Ол қарап жүреді, жаңағы наркологқа барып жүреді. Психологқа барады, сөйлеседі. А егер адам көрінсе, әбден күйзеліске түсіп, қош өлсем, өле салайын деп, ол қайта ішуі мүмкін. Түсінесіз ба? Мәжбүрлі түрде ешбір адамды қинап ішпей алмайсың, ол қайта әрекетке баруы мүмкін. Бәрекелді. Енді қараңызшы, емделіп шыққаннан кейін де ішіп кетуі мүмкін екен, иә? Да, енді ондай орталықта толықтай оны енді мүлдем ішпейді деп гарантия бере алмайсыздар. Ондай гарантия бере алмаймыз, неге десеңіз, жаңа айтып кеттік, біз уже алдында ремиссия деген болады, мысалы, ремиссия. Жаңа длительная ремиссия, сол уже жаңа айтып кеттім ғой, уже қазір бәрі диспансерлік есептің уақытын кіші шегеріп тастады, қазір бір жылдық деп, бір жылдың арасында жаңағы бір ай болып ішпей жүреді, екі ай ішпей жүреді, сөйтіп үшінші айда ішіп кететіндер болады. Ол кезде ол өз еркімен келе қалып тағы да қайтадан келіп мен іше бастадым десе, онда арға емдеп уже қойдырып тастауға болады. Сол үшін ол қайтадан ішіп кететін адамдар болады ол. Неге десеңіз, жаңағы біздің жасаған емді ол алғанымен кейінгі жаңа екінші үшінші этапты бұрып полностью өтпегеннен кейін сондай жаңа неге әкеп соғады. Енді сіздердің ол өздері де өзінің ниеті болу керек. Мысалы, тек қана біздің психологтар емес, отырған біздің психологтар, басқа психолог мамандарға баруға болады. Олар қазір көп, мысалы, біздің қалай, біздің адамдардың көбі, мысалы, психолог мамандары көбі сене бермейді, мысалы. Мысалы, Европа болсын, басқа жақтарда болсын, шет мемлекеттерде психолог маман дегендерді қазір азаматтардың өзінің психолог мамандары бар. Бір қалай да қиын жағдайлар болса, жаңағы күйзеліс жағдайға түсу, ол біріншіден психолог мамандарына жолығады, содан шығу амалдарын іздей бастайды. А бізде онда жоқ, ол өзі оған сенбейді. Қойшы, ол маған не айтады, ол баяғыда суреттерді көрсетті, былай жаздырды, бүйтті, сөйтті, бір айлар әңгіме айтты деп, оның миына кірмейді. Жақсы, енді бұл жердегі ең бірінші көмекші ол отбасы ғой. Отбасы, сондықтан да расында кейде біз қолдау
тәсілдерін дұрыс білмегендіктен де жаңағы көмектесе алмай қалып жататын шығармыз. Жаңа өздеріңіз айттыңыздар ғой, жаңа арақа тәуелділікті организмдерін емдейміз, жаңа құсыратын бір дәрілерді береміз деген сияқты айттыңыз. Олар оның организміне зиянын келтірмей ме? Ол енді ол организмге зияны олса келтіруге болмайды. Араққа қарағанда ол енді араққа қарсы салынатын дәрілер олар. Араққа қарсы алдар. Арақты іше бастағаннан кейін ол адамның ағзасы дейді, организмнен жаңағы зат қорыту алмасу заттары бұзыла бастайды. Соны бұзылғаннан кейін біздің организмімізде жаңағы әрбір адамда өзінің организмінде спирт, этиловый спирттің 0,01, 0,03 промилге дейін болады өзіміздің организмде. Ол не үшін болады? Ол зат айналысымын қолдау үшін жасалған нәрсе. Фермент бар біздің организмде. Алкоголь дегидрогеназа деген. Арақ ішіп бастаған адам, араққа түсіп кеткен адам, және отырып алған адам, сол ферменттер онша вырабатываться етпейді. Содан кейін және арақты тілеп тұратын сол. Арақ тілеп тұрады. Және зат алмасуы бұзыла бастайды. Содан арғай басқа аурулар пайда бола бастайды. Және алкогольді гепатит дегенге әкеп соғады. Содан арғай цирроз пешеніндегі әкеп соғады. Ең соңында емделмей жүре берсе ол, және енді өлімге дейін әкеп соғады. Ең соңында соған әкеп тірелет ол. Жақсы түсінікті. Енді бізге WhatsApp-тан да сұрақтар келіп жатыр. Оқып өтсем былай дейді. Ақтауда тұрамыз. Інім тек арақпен қоректенеді дейді. 20 жылдай болды дейді. Мамамыз үлкен Қазақстан Республика КРН кісі дейді. Ол баладан шаршады, наркологияға қалай салуға болады дейді. Ақшалар жоқ, өздігінен бармайды емделуге дейді. Енді жаңа 20 жылдай арақпен қоректену деген өте ұзақ жыл. Енді бұндай жағдайда көмектесе аламыз ба? Барлық организмі расында уланып кетті ау. Оның енді жаңа айтып кеттік қой, мысалы, біріншіден зат алмасу жаңа. Соның бәрі бұзылғаннан кейін адамның организмі енді ол енді арақты тілеп тұрады ғой. Тілеп тұрғаннан кейін ол жұмыс кішкентай жұмыс істеу үшін не болмаса өзін сондай жағдайын жақсарту үшін ол барып ішеді. Енді бір 50 грамм болсын, 100 грамм болсын ішіп сол жүре береді. Күнде может бір бөтелкесін алып қойып 2-3 бөліп іше беретіндер болады. Ол зат алмасу процесі жаңағы бұзылған деген нәрсе. Енді ол араққа тәуелді адам. Оны емдеу жаңа жолдарын біз айта бастадық қой. Ол өз еркімен келмейтін болса, жаңағындай туысқандары арыз жазады да, наркологиялық орталыққа барып арыз жазып, бізді есепке алыңыз, арғай емдеп беріңіз десе, арғай уже біздің жұмыс. Егер дәл осындай бұл жағдайда кәдімгі мәжбүрлі түрде сіздерге алып бару керек сияқты. Мәжбүрлі, да, мәжбүрлі. Өйткені зат алмасу процесі, жаңағындай қан айналу барлығы істен шыға бастаған. Уже организм, оның ағзасы уже кейін оны одан да нете бастайды, ол өзі жүре алмайтын қалыпқа жетеді, жүре алмай қалады ең соңында. Барлық мына қан тамырлары болсын, ішкі органдары мысалы жаңағы бүйрек, бауыр, жүрек бәрі отырады. Істен шыға бастаса, ертең ол сондай әкеледі, ең соңында жүре алмай қалып жатып қалғандар көтеріп әкелетіндер болады бізге. Көтеріп әкеледі, тамақ ішпей қояды олар. Тамақ жүрмейді, тек қана арақ ішіп алады, су ішеді, арақ ішеді, сөйтіп жүре беретіндер болады ондайлар. Сондықтан да бұл кісілерге мәжбүрлі түрде барып емделмейді дейді. Расында жаңағы жаны ашса мәжбүрлі түрде алып бару керек та сіздерге апару керек, әкеліп бір тазалатып емдету керек. Иә, дұрыс айтасыз. Алдымен есепке қойып оны организм жаңа детоксикация жасап тазалап өздігінен бармайды ғой. Енді өздігінен бармайды, ондайлар көп. Ондайлар мысалы есепте тұрмайтын, өздігімен келмейтін адамдар көп. Мысалы біз қарап жүресің, көшеде көріп жүресің ғой, ана бұрышта тұрып ішіп тұрады, бір жерде тұрып ішіп жатады, бастарын жазып жатады деген ондайлар көп, есепке алынбағандар. Тек қана есепке алынған адамдар біздің орталықта мысалы 4042 бүгін бағаны алдым. Сонда бұл одан 4-5 жыл бұрын ол 7-8 10 мыңға дейін жеткен, қазір просто анау диспансерлік есептің мерзімін қысқартқаннан кейін енді адамдарды шығарып ремиссиясы жақсы болды деп бір жылдан кейін шығарып жатыр. Ол адам бір жылдан кейін қайтадан ішіп келіп қайтадан тұруы мүмкін. Түсінікті. Мынандай сұрақ екен. Кеш жарық, менің сұрағым, біздің анамыз үлкен кісі қазіргі уақытта ішімдікке жақын болып кетті. Сол кісіні наркодиспансерде емдеуге келеді ме екен, қабылдай ма екен, ақылы түрде қандай жолдар бар екен? Ол кісіні бір
күйікке түсті деп айта алмаймын. Бала шаға, немере, шөберелер бар, бәрі апа деп сыйлайды, бірақ ол тыңдамай, ішіп қояды дейді. Масқара, жасы 80 деген. Мен жауап берсем болады ма? Жауап берші. Қас қараңыз. Мен мынандай жағдай болды, мынандай жағдай болды деп айта алмаймын деп айтты, дұрыс па? Бірақ біз әр адамның ішіне кіріп шыққан жоқпыз ғой, біз білмейміз ғой. Мен жаңағыдай айтқандай, отбасылық себепте олар айта алмайтын уақыттары болады. Мысалы, просто примерге айтайын мен сіздерге. Көп таң қалып атады, ойбай, 11 сынып жақсы оқытты да неғып суйтып жасады дейді мысалы. Ол дей мықты болды ғой, бәрі болды да дейді. Ол біздің көзқарасымыздан бәрі жақсы болды. Бірақ сіз ол кісімен отырып сөйлестіңіз ба? Маманға апарып көрдіңіз ба? Наркологияға алып келер алдында бірінші сонда психологтардың маманына апарып көріңіздер, сырластырып көріңіздер, ашып көріңіздер. Өйткені кейде болады осылай мамандыққа наркологияға алып келетте адамдармен біз сөйлесеміз ғой. Сөйлескен кезде айтады, неге олар мені басқа жерге емес сразу мына└└============└################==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 └└└└└└└└└============················װ└└
намыстанады да одан арман заланып үйдегілеріне ренжіп одан арман ішіп кетуі де мүмкін. Сол жақты да сол жақты да қарастыру керек адам. Бәрекелді, бәрекелді. Өте дұрыс айтасыз, иә. Не болса да ақылмен шешім қабылдау керек қой амалдың басында. Аха, бізге тавр көрермеміз хабарлап жатқан сияқты, сұрағын тыңдасақ. Қайырлы кеш, сіз тыңдап отырмыз. Жұмысын істеймін, жұмыста қалмаймын. Ертеңге шыққан жоқпын. Зарплатасына лазы келтіргенде, келе пасовратымен бір екі мүйге қалып. Сұрағыңызды нақтылап жіберсеңіз, жаңа сіз операторлармен сөйлестіңіз. Сонда мен сұрастырамын, сол сұрайын дегенмін ғой. Сұрақ түсінікті болды. Сонда мен алқаттыққа жатамай, емделейін бе, или қалай бірдеңе? Аха. Бұл сұрақты енді аяғына дейін қоймай тұр, ол қалай ішеді екен мысалы, қанша бір жетісінде, жетісіне бір рет ішеді ме? Аптасында бір рет ішесіз ба, әлде екі рет ішеді ме? Білмеймін ғой, сұрағыңызды ақтап жіберсеңіз. Бір ішкенде екі күн ішеді ме, үш күн ішеді ме, сонда болады олар, әртүрлі болады. Мен енді былай деп топшылап отырмын, аптасында бір екі рет ішіп қоямын, бір екі күн ішіп қоямын дейді. Бір екі рет ішіп қоямын дейді, ол енді систематическое употребление деп аталады, енді бұл да сол енді сол тәуелділіктің бір түрі ол. Мысалы, даже бұрынғы біздің ана біздің шифровка бойынша мысалы, бұрын алкоголизм деп атағанбыз, қазір психическое поведенческое расстройство деп айтамыз, мінез құлқы өзгеру деп айтамыз қазір. Бұрынғы кезде жаңағы эпизодическое употребление деген болады, ол енді анда санда бір ішетін деген, айына бір рез может быть, бір екі айда бір рез, олар сондай неге сатыға жақсатынбыз, қазір олардың бәрі кетті, уже ондай жоқ. Енді бұл мысалы аптасына екі рез, бір екі рез аптасына ішсе, ол уже тәуелділікке жатады. Ол система болып кеткен сондай. Ол бір аптада екі рез ішеді, келесі аптада екі рез ішеді, сөйтіп ол кете береді. Әдет айналып кетеді, ауру деді ғой, жаман әдет деп, сол да ол енді. Ол тәуелділік. Ол тіпті ішкілікке салынып кетуі де мүмкін. Ол ертең басын жазады ғой. Басын жазу деген ол бірінші симптом оның. Алкоголизмнің маскүнемдіктің бірінші симптомы. Яғни аптасына бір рет өзің тежеп жүр, бірақ бәрібір организм қалап тұр да қап ертең деген сияқты. Ол уже соған үйреніп алғанда ол уже келесі жеті күн күтіп жүреді, сол уақытта тағы да ішеді, соның ертеңінде басын жазады. Ол уже екі күн болады, бір күн ішпеді, екі күн ішеді уже. Яғни бір аптасында міне ертең сенбі деп, демалыс күні қойшы, сенбі күні деген асып күтіп жүруде, ол да бір белгілері. Жұмысқа бармаймын, демалыс қой, мен кішкентай ішіп көрсем деп, ол ішеді, ертеңіне басын жазады, конечно, ол сонда. Одан да өте сақ болу керек қой барынша. Ол бірте, ол адам деген бірден сразу жаңағы маскүнемдік әкеп салынып кетпейді. Ол сол келу жолы 10 жыл, кейбіреудікі 7 жыл, 5 жыл, 10 жыл, 15 жыл сөйтіп келеді бәрі. Сол арқылы басында жаңағындай, ал анда-санда бір ішуден басталады, содан сол әдетке айналып кетеді, содан ары қарай жиілене береді, содан кейін оның ішу қалай ішеді ол. Бір ішкенде 50 грамм іше ме, 100 грамм іше ме, ол айтады, әлде мас болғанша іше ме? Мен күшті болдым, мен бір бөтелке ішсем мас болмаймын, екі бөтелке ішемін, онда да құламайын дейді. Оның бәрі ана толерантность деген болады, организм өзі тілеп тұрады да, сондайға бірте-бірте оның бәрі төмен түсе бастайды да, уже ол кейін маскүнемдік, уже алкоголизмнің үшінші сатысы де, соған жеткенде ол уже 50 грамм арақ ішсе оған мас болып құлап қалатындар болады. Бәрекелді, бізге тағы бір қоңырау келіп тұр, тамаша түсіндірдіңіз аға. Енді тағы бір мәселе осыған байланысты, сұрағын тыңдап алайық.
Hayırlı kesh, tıңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Мен бір сұрақ қояйын деп едім сіздерге. Менің бір танысым 30 жастағы әйел адам ішімдікке таяу болып жүр. Бір ішсе 10 күнде тіп 2 жұма шымадай іше береді. Енді сол үй жөнінде қандай аптекаларда бір дәрілер сатыла ма, үй жөнінде соны қойдыртуға бола ма? Аптекаларда бір дәрілер бола ма, арақ қойдыртатын? Жақсы, түсінікті сұрақ. Сұрақ түсінікті. Ол енді мысалы жаңағы ол апталап шет 10-15 күн шет деп атыр, ол тәуелділіктің бір түрі, маскүнемдік және алкоголизмнің уже белгілері анық айқын белгісі. Ол запой дейді, запойға түскен адам ғой. Ол енді оны үйде жатқызып емдей алмайды. Үйде жатқызып оған беріп және бере сап дәрілер бар, конечно, жаңағы құстыратын, сондай жүрегін там ішіп алса жаңағы бет аузы қызарып, қан тамырға қан қысымы көбейіп кетеді, жүрегі соғады, сондай дәрілер бар. Оны жаңағы дәрігерлердің қарауымен, нұсқаулығымен ішпесе ол да зиян болуы мүмкін. Ол да зиян, конечно, ертең өліп кетуі мүмкін, өліп кетуге дейін апарады. Не болмаса сондай арақты ішіп, араққа үйреніп кеткен адам ол өз еркімен тез қоя қоймайды да, олардың жаңағы қан қысымы көтеріледі деген сияқты, жүректері, жүрек ақаулары. Яғни ол араққа салынған адам 10 күнде шапталап бір айлап ішетін болып тұр ғой. Енді қараңыз, ол кісі неге үйде емделгісі келіп отыр? Мүмкін ақылы емделуге ол кісілердің қаражаты көтермейді, сондықтан да тым құрғанда үйде емделейікші деп отыр. Тегін емделудің жолы бар ғой. Үйде, да, тегін емделудің жолы бар. Келсе мамандарға жолықса болды, арға емделуге болады. Өзінің ниеті болып жаңағындай өз арақ ішпей біреу қарап отырып жанда соны нетсе, онда емдеуге де болады, ондай бар. Енді сіздер Алматы қаласының орталығынан келіп отырсыздар. Енді республикамыздың әр өңірінде осындай орталықтар бар ғой? Әрбір областной центрлерде, облыстық орталықтарда, мысалы Талдықорған болсын, Чымкент, мысалы Таразда, әр жерде осындай областной наркологиялық орталықтар бар, жерде бар. Жақсы. Үлкен қалаларда, біздікі Алматы үлкен болғаннан кейін городской деп аталады мысалы. Иә. Ескерте кетейінші, қысқа нұсқа аға, ол кісілер келіп есепке тұратын болса, мемлекет тарапынан тегін емделуге мүмкіндік қарастырылған. Тек қана іздеп орталыққа бару керек. Өздері бару керек. Даже ол мысалы олар мына учаскелерге дәрігерлерге даже аноним емделуге де болады. Оларда ондайлар да бар. Келіп барып мысалы жаңағы дәрігерлерге көрініп, күнде келіп жаңағы құятын дәрілердің бәрін, системаларын бәрін алып жүрсе, сөйтіп шығып кету жолдары да болады. Бәрекелді. Жақсы, бізге тағы бір қоңырау келіп тұр екен, тыңдасақ. Қайырлы кеш, сіз тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Мен сұрақ қояйын дедім. Жолдасым пивоастанып кеткен. Таңертеңнен кешкеннен пиво ішіп сау күн жоқ. Оның себептерін қайтып айтады. Оның себептерін қалай сізге түсіндіреді мысалы? Жай өзім коллективпен ғана отырып ішемін дей ма? Жалғыз отырып ішемін ба? Жалғыз өсіп. Мысалы сіз себебін сұрадыңыз ғой. Себебіне не деп айтады ол сізге? Вот, көрдіңіз ба? Көбісі себептерді айта алмайды. Үйдің отбасының жағдайы да, олар айта алмайды. Ұялады жаңағы жұбайын айтуға, өйткені мен өзімді кіші жаңағы мен айтқандай, бастапқы айтқандай, әлсіз көрсетіп қаламын деп. Шаршадым дейді де, шаршауын сөйтіп басады. А оны басқалай да аударуға болады. Мысалы жаңағы наркодиспансерға келмей-ақ да, әр бізде чисто Алматы қаласында, енді мен шет жаққа бармай ақ қояйын, Алматы қаласында әрбір аудандық поликлиникада психолог бар. Соған жаңағы енді сіз сол ауданда тіркелгеннен кейін ақысыз баруға болады. Сонымен де сөйлесуге болады. Егер сізде ақылы психологтарға ақшаларыңыз жетіспей жатса, көрдіңіз ба, мына жерде сіздің күйеуіңіз сізге толықтай ашыламайды. Ер азаматтар ол өзі сондай болады, ол толығымен ашылмайды, өйткені ол өзін әлсіз сезініп қалам дейді. Бірақ біздің бәріміз дене бітіміміз бір ғой, бәрімізде бір сезім, сол бір жүрек, бәрімізде бір осязание болады. Сол себепті мысалы көбісі айтады, ер азамат жыламайды деп. Неге жыламайды? Жас оларда да бар, ол да жылайды.
Просто сол стереотипка болгондан кийин ал кишилер сизге айта алмайт. Сонун сол тууралуу дурустап сүйлөшүп, мамандарга барып көрүңүз. Биз мен сизге айтардым, тек гана баштапкы маманга айтсаңыз. Анткени биз ал кишини азыр өзүбүз көрүп турган жокпуз. Көрмөгөндөн кийин консультация жүргүзбөгөндөн кийин ойнакты сиз эртең барып мынаны ичип, либо ананы истеңиз деп айта алмайбыз. Дарыгерлер де солай. Анализдерин алмаганча ал айта алмайт сиз мына дары ич. Надар işte, bütün her kaysımızın, organizmimiz, vasfriyetimiz her türlü bulat. Жақсы түсінікті. Енді ол жігіт шаршамды басам деп сыра ішіп жүр енді. Сыраны бір сусын немесе дизи сияқты қабылдауы да мүмкін. Енді ол сыра ғой енді. Ода тұрған не бар деген сияқты. Ол да бір алкогольді ішімдік қой негізі. Мысалы, сыраға келетін болсақ, мысалы, біздің мысалы Қазақстанда қазір сыраны енді алкогольдік ішімдікке жатады, ішімдікке жатады ол. Бір мысалы, бір бөтілке мынандай сыраны ішсе, ішінде 20 грамм спирттің шамасы шығады екен. Бір бөтілке деген сөз. Есептеп көріңіз. 5 бөтілке сыра ішсе, 100 грамм арақ ішкендей болады. Вот, көрдіңіз бе? Содан бірте-бірте жаңадан тәуелділік пайда бола бастайды. Біздің Қазақстанда бұл арақ ішуге ішеді деп соған кіреді. Ал Россияда уже пивной алкоголизм деген бөлек. Бөлек уже классификация. Диагнозы бар. Иә. Пивной алкоголизм бөлек, алкоголизм жаңағы арақ ішетіндер бөлек. Сөйтіп бөліне бастаған уже. Ондай бар уже. Не? Ол да тәуелділіктің бір түрі, оны емдеу керек, емделмесе болмайды. Емдемесе ол оған да қанағаттанбай. Емдемесе ол одан қанағаттанбайды. Күніне 6 бөтелке ішсін, уже 120 грамм арақ ішкендей болады. Дозировканы қоса береді. Дозировка көбейе береді. Бірте-бірте жаңағы толерантность деп айтып кеттім ғой. Бірте-бірте организм тілей береді, тілей береді, көбейте береді, көбейте береді. Ол оған нетпегеннен кейін уже арғай арақ іше бастайды ол. Бұлай сұрақ келген екен. Саламатсыздар ма дейді. Көптеген сұрақ келіп жатыр, бірақ бұл сұрақтарға біз жауап беріп қойдық. Жауап бермегенге дейінгі сұрақтар болуы мүмкін, немесе енді қосылған көрерменіміз болуы мүмкін. Бұлай дейді. Сәлеметсіз бе, менің сұрағым бар еді. Организм алкогольден қанша күнде толық тазарады дейді. Жаңағы біз айтып кеттік қой, мысалы этаппен емдейді деп. Мысалы біз бірінші этап жаңағы детоксикация дейді, ол 3 күн, 5 күн, 7 күн. Ол әр адамның организмі әртүрлі болады. Мысалы ол 3 күн, 5 күн, 7 күн сол жетеді ұшы болды. Ол кезде организмі шығады ол. Неге десеңіз, біз ана жаңағы қанды тазалату үшін организмге жаңағы физраствор болсын, неше түрлі дәрілерді қосып сол организмнің қалпына келтіру үшін витаминдер, дәрумендер қосамыз ішіне бәрі. Сол өзі қалпына келтіреді ол. 5 күн, ары барса 7 күн ол көп ішіп жүрген адамдарға. Ал 1-2 күн адамдарға бір күн қойса да, бір күн система алса, екінші күні уже ол тек қана мысалы системаның көмегімен емес, адамның демалысынан мысалы ауаға шығады, терімен шығады, зәрімен ол шыға бастайды ол. Арақ ішпей қоя бастаса, сонымен кете бастайды. Кейбіреулер даже келмейді ғой, келмейді, өздері сөйтіп өзі қойдым дейді, қойып кетеді, өзімен ақша сорпаланады, чай ішеді, көп су ішеді деген сияқты. Сөйтіп өз қалпына келе бастайтындар ғой. Бәрекелді. Мынандай сұрақ келіпті. Арақтың кесірінен балам ауру болып туылды деп айтыпты. Расында арақтың кесірінен бала ұрпаққа әсер ете ме? Бірінші, конечно, бұл бірінші жаңағы арақтың кесірі, мысалы арақтың кесірі деп айтсақ, мысалы оның өте көп кесірі жаңағы адамның организміне жаңағы бауырдан бастап соның барлық жеріне жетеді. Сол енді арақ ішкен адам мысалы сол кезде анау баланы зачатие жасаса, сол кезде ол балаға да кетеді. Балада сол кейін ол араққа тәуелділік сондай болып тұрады. Ондайлар біздің немізде болған ондайлар көп. Тәжірибеде болған нәрсе ол. Конечно, ол мысалы әйел адамға келсек, мысалы әйел адам мысалы жүкті кезінде арақты вообще ішуге болмайды. Ішуге болмайды. Жалпы мүлдем ішуге болмайды. Мүлдем ішуге болмайды, ішкеуге де жаңа болмайды. Ол балаға сразу қан айналысына түскеннен кейін, арақ ауыз қуысына түскеннен кейін, ауыз қуысында да қан тамырлары көп тез организмге кетеді. Қан тамырларымен кетеді, бар жерге барады. Енді қараңызшы, мемлекет тарапынан осындай орталықтар жұмыс істеп тұр. Мүгедек болады. Жұмыс істеп тұр аға, иә? Сіздер арақ шарапқа салынған, ішімдікке салынған адамдарды емдеумен күресіп жатсыздар. Енді сіздердің тараптарыңыздан осы арақтың сатылымын азайтуға байланысты бір ұсыныстар, бір жобалар жасайсыздар ма?
Арақтың сатылуына байланысты ол енді ол мемлекеттік нәрсе ол сода мемлекеттің ең бірінші пайда келтіретіні сол арақтан наверно арақ сатудан үкіметке көп пайда түсіп отыр да оны енді қойдыру жолдарын бұға ұсыныс жасайтын шығар мысалы министерство біздің денсаулық сақтау басқармалары жаңа ондайларды жаңағы жылдың аяғында болсын сол кездерде анау қарап сараптап сондай сонда сұрақтарын жіберіп жатқан шығар. Ну ол бізге олар біздің сұрағымыз олар көп қарай бермейді. Ол өзі бизнес қой, олар бизнес қайналып. Не болса да біз барынша қолдан келген көмекті жасаймын деп отырсыз. Мынандай сұрақ келген екен, қараңызшы. Бала арақты мүлде татып алмас үшін қандай тәрбие бар мына заманда дейді. Әрбір ата-анаға қандай кеңес бересіз? Әрбір ата-анаға тек қана баламен ашық сөйлесу. Мысалы, бізде қалай көбісі балаға ашық сөйлейміз? Мысалы, отбасында арақ ішіледі, андасында тойдыманда, туған күнде арақ қойылады, бала көріп отыр. Әрине, қалай сен балаға айтасың, бұл зиян ішпе деп, сен өзің ішіп отырсың ғой. Сондықтан оны түсіндіріп, бәрін басынан бастап, еже-тегі түсіндіріп отыру керек балаға. И өзінде қойуың керексің, өзінде сондай жерде ортада болмауың керексің. Бала сол тәрбиені көретті, ол да сөйтіп өседі. Расында, арақ ішу шаршауды баса ма? Көбі сөйтіп ойлайды ғой. Арақ ішу енді шаршауды біраз бір уақытқа дейін басуы да мүмкін ол. Ішкенде ол организмді не үшін ішеді? Ішкенде ол адам кішкентай өзін өзі расслабление жасайын дейді. Сол бір жағдайға келеді. Сол бір ұмыту сезімі мен зияны қандай? Зияны енді жаңа айттық қой, сол ең соңғы денсаулыққа жаңа тәуелділік әкеледі. Біріншіден денсаулығын құртады, бауыры кетеді. Алкогольдік гепатит дейді, содан кейін жировой дистрофия, бауырдың дистрофиясы дейді, содан кейін цирроз печени. Цирроз печени болған уже ол мүгедек адам ертең өледі, жарамсыз болып қалады. Бәрекелді аға, тамаша дүние, бізге берген уақыт өз мәресіне жетті. Көп рахмет, сіздеріңізге табыс тілейміз. Ішкімдікке салынбайтын, сау ұрпақты дүниеге алып келетін бір белсенді сау қоғамның мүшесі болып жүре берейік. Сіздерге алғыс айтамыз. Бүгінге осы, келесіде көріскенше аман сау болыңыздар.